Так. Я курду. Тағы сәлем отыстар мен оқушылар. Отыста. Күн тұрға. Бізді алдымызға ашық қоямыз. Бүгін бізде... Үнжетінші параграф. Үнжетінші параграф. Алма. Үнжетінші параграф. Елі келес. Так. Соңғы рет бізде сабақ неше сөйлем болды? Сегіз болды, ағай. Бүгін оны. Так, бүгін біздерде сабақта күлім деген оқушы пока жоқ. Сонда қырмызы пока жоқ. Жұпар келіп қосылған. Қырмыз болар ма? Жоқ. Пихтазы жоқ. Жүз жоқ. Сәуре бар. Елдос бар. Жұпар бар. Әбдірахман жоқ. Ағай мына Темірлан дейтін Гүлшат емес пе? Е, Гүлшат қой. Е, Гүлшат. Гүлшат бар. Береке жоқ, Ақбота жоқ, Айымнұр бар, Арнас жоқ, Айылар жоқ, Айгерім бар, Айбар жоқ, Алмас жоқ. Так, оқушылар, бар болған бес оқушымыз, ә? Барлығымыз кітабымызды ашайық. Бүгін біздерде жаңа тақырып деформация, серпімділік. Деформация, серпімділік күші. Жалпы деформация дегеніміз, оқушылар, деформация дегеніміз. Дененің пішінінің өзгеруін біздер деформация деп айтамыз. Дененің пішіні мысалы. Қандай да бір қолымызда пластилин болса, біз соны қолымызбен илеп, немесе ұрып, оны не істей аламыз, пішінін оңай өзгерте аламыз. Сол кезде оның пішіні өзгеретін болса, ол деформацияға ұшырады деп айтамыз. Сонда деформация дегеніміз дененің пішіні мен өлшемдерінің өзгеруі болып табылады. Одан кейін деформация екі түрге бөлінеді. Деформация екіге бөлінеді. Қандай? Кітапты қарап отырамыз. Пластикалық және серпімді. Дұрыс айтасың. Деформация екіге бөлінеді. Пластикалық және серпімді. Пластикалықтың анықтамасын қарай қояйық. Күштің әрекеті тоқтағаннан кейін дене өзінің бастапқы пішіні мен өлшемін өзгертетін болса, мұндай деформация пластикалық деп аталады. Түсіндің бе не айтылған? Яғни күштің әрекеті тоқтағаннан кейін дененің өзінің бастапқы пішініне қайтадан келетін жағдайы деформация. Мұндай жағдай деформацияның пластикалық түрі болып саналады. Қайтадан бастапқы қалпына. Және серпімді болып бөлінеді. Қайтадан бастапқы қалпына келеді деп айтқан ба, қараш? Әрекет тоқтайтын өзін басып. Жоқ, өзгертетін болса. Да, өзгертетін болса. Бастапқы пішіні. Онда мысал келтіре аласыңдар ма осы? Суреттерден келтіруге бола ма? Суреттерден келтіруге болады. Емінің қай суретін болады? Яғни допты тепкенде де өзгере ма? Допты тепкен кезде доп кішкене сығылады. Сосын қайтадан өзінің қалпына келеді. Мысалы,
Мысалы, ручканы алыңыздар. Ручканы алып, ортасынан қақ бөліп сындыратын болсақ, ол қайта бастапқы қалпына келе ме? Бүтін бола ма? Жоқ. Пластикалық деформация дегеніміз сол. Қайтадан қалпына келмейтін деформация, сол пластикалық деформация болып табылады. Мысалы, қағаз ұстап тұрда жыртып жібер, ол деформацияға ұшырайды, бірақ қайтадан келгеніп бастапқы қалпына келмейді. Пластикалық деформация дегеніміз сонда күштің әрекеті тоқтағаннан кейін дене өзінің бастап күшін өзгертетін болса, бұл пластикалық сонда. Мысалға берген сазбалшықтан көп күш түсірмей қандай да бір пішінді денені жасауға болады, иә? Мысалы, сазбалшық деп отырған пластилин ғой. Соны жасағаннан біздің қолымызбен әрекеттесуі тоқтағаннан кейін пластилин өзінің қалпына қайтадан келмейді оқушылар. Ал енді әрекеті тоқтағаннан кейін дененің бастапқы пішіні мен өлшемі қайтадан қалпына келетін болса, онда деформация синдромы деп аталады. Иә, одан керісінше. Иә, керісінше. Оған қандай мысал келтіруге болады? Сіз жаңа топты тебу сын қайтадан келтіруге болады мысалы. Иә. Өзінен өзі бастап күйіне қайтадан келеді. Ешқандай күшсіз мысалы жанаш допты тебу сосын шарды өріп қойып, сыртынан бүйтіп қолымызбен қысатын болсақ шар не істейді? Пішінін өзгертеді. Ал бір только біз күшті жібереміз, шарды жібереміз, ол қайтадан бастап қалпына келеді, иә? Мхм. Серіппен айтуға болады пружинаны. Серіппен өйтіп созсақ, ол деформацияланып, жүріп қалсақ, ол қайтадан қалпына келеді. Болады. Біздер деформация екі түрге бөлінетінін анықтадық. Деформация, серпінді деформация. Әр деформацияның анықтадық, қалдарын кейіптірдік. Енді серпінді деформация кезінде өзара кері бағытта әрекет ететін серпімділік күші пайда болады. Сол серпімділік күші денені қайтадан қалдырады. Мысалы, бірінші бетте басыншы суретке қарасақ, бізде серпіге жүк ілінген көрініп тұр, иә? Сол жүктің ауырлық күші жерге қарай тартып сендерге қызылсыз қызыл стрелкамен сол ауырлық күші жерге қарай тартатын күш. Жерге қарай тартқан кезде осы күшке қарама қарсы бағытта серіппенің серпімділік күші пайда болады. Серпімділік күші кедергі күштің бір рөлін атқарады. Сонда мына жерге жүкті салайық. Мына біздің серпімділік сонда ауырлық күші оны жерге қарай тартып тұрса, серпімділік күші оны қаяққа қарай тартады? Жоғарыға. Жоғарыға тартады, кері бағытта. Сонда оқушылар серпімділік күшін жаңағына пружинаның бойымен бағытталатын көріп отырсыздар, жоғарыға қарай пружинаның кері әрекеттесу күші болып табылатынын көріп отырсыздар. Енді егер тазалайын, бізде пружина үстелдің үсті болсын, иә, мына бізде бекітіліп тұрған штатив болсын, болады. Мына жерде бізде кішкентай дене тұрсын столдың бетінде. Так, одан кейін бізде пружина болсын. Сол кезде оқушылар, енді ауырлық күші біз білеміз, жерге қарай тартылады. F ауырлық күші үстелдің ауырлық күшіне қарсы реакция күші байқалады. Яғни жүкті көтеріп тұрған күш қой, иә? Үстелдің үстінің тура жоғарыға қарай бағытталады.
Al yine serpimdilik kuşu, serpimdilik kuşu. Bunu buna vaxta tartat. F serp. Al yine biz osu dinini onğa qaray tartsaq. Serpimdilik kuşun jeñetinde kuşum salımız kerek. F tartu. Dine sol vaxta gana ornan qozğalat. Көр ұстап. Серпімділік күші тек қана әрқашан жоғарыға қарап тұрады деп ойламаңыздар. Серпімділік күші күш түсіп тұрған жаққа әрқашан қарама-қарсы бағытта бағытталады. Мысалы, біз күшпен оны оңға тартсақ, оңға қарай, ол солға қарай бағытталады. Көр ұстап. Немесе кейбір пружиналар болады оқушылар, арасы ашық-ашық, білесіздер, оны наоборот сығатын болса, ол сенің қолыңа қарсы бағытта күш әрекеттеседі. Мысалы, F сығу күші болса, мынау F серпу күші. Сенің қолыңа қарама-қарсы бағытта әрекеттеседі. Осында арнайы пружиналар бар. Оларды машинелердің амортизаторы ретінде қолданады. Білесіздер, иә? Енді оқушылар осы серпімділік күшін ең алғаш 1660 жылы ағылшын физигі Роберт Гук деген ғалым анықтаған екен. 82-ші рет ашайық. Көріп тұрмыз ба? Иә. Бұл заңды кейінірек біздер Гук заңы деп атайтын боламыз. Бұл заң бойынша оқушылар дененің созылуы немесе сығылуы кезіндегі серпімділік күшінің модулі дене ұзындығының өзгеруіне тура пропорционал болған екен. Ол үшін ағайлар мына жерге демонстрация ашады. Так. Қазір көреміз. Барлығымыз 83-ші беттегі серпімді деформация деген суретке қараймыз. 83-ші беттегі суретке қарайық. Иә. Енді осылар Роберт Гук ең алғаш серпенің өзінің жай тұрсын ұзындығын есептеп алған екен. Қараңыздар әне. Жай тұрсын ұзындығы x 0 деп берілген. Серпенің өзінің ұзындығын x 0 деп берілген. Көріп отырсыздар ғой, иә? Осы кездегі серпеге m массалы жүк ілген. M массалы жүк. Сол уақытта серпенің ұзаруы неге тең болған дейді? X бір. Міне. Қазір. Ой-ой. Қайтадан ағы экран болып кетті ма? Міне, ағайларым пейнтті салып көрсетсін. Так, бізде оқушылар мынадай жаңағы 324-ші суретті салғым келіп отыр түсіндіру үшін, иә. Так, бізде пружина берілген. Пружина. Пружинаны жабайша сала беремін. Так, елді ұстанасы. Және оқушылар осы бірінші ұзындық бізде неге тең болды? X 0-ге тең болды. 0-ге. Енді пружинаға жүк ілген уақытта ол не істейді дейді? Ұзарды. Ұзарған кезде оның ұзындығы X 1. X 1. Енді қараңыздар оқушылар. Міне. Олай емес, былай салайын. Бастапқы ұзындықпен екінші ұзындықтың арасындағы өзгеріс бар. Яғни x1-ден x0-ді азайтып тастасақ, бізде мына жердегі дельта x 1 шығады. Көріп отырсыздар ғой, иә? Яғни пружинаның өзінің жүк ілген кездегі ұзындығы дельта x1-ге артық екенін көріп отырмыз. Сонда дельта x 1 тең болады
X1 yani uzun pürjinin manağı jüri jok kizdeki pürjinin uzunluğunu alıp istemiz. Oselay oldu. Sol kizde uçlar tak ne örüm sizler nazirge getirgen oselay paka tıra versin. Bizdeki jüktün ağırlık küşü bilemiz jükte kayağı tartat. Aslında mı? Menge qaray. Ağırlık küşü arkasın. Tartat. Ya aslında. Al. Jüktünlük küşü karama karşı vaxta onu jogarga tartat eken. F. Вот, F'sa деп жаза берем пока. Енді осыған мына бізде M массалы жүк қой, а? M массалы. Екі M массалы жүгілетін болсақ не болады дейді? Оны қарастырайық. Так. Келесінде ұзындау болады. Иә, одан сайын. Ұзындау. Міне, мына біздерде ұзындығы X2. Дұрыс айтасыз. Міне, мына біздерде екінші серіппе және оның ұзындығы дельта x 2 болады. Негізгі ұзындығы x 2 болады. X 2 болады. Дельта x 2 оқшылар. Тең дейтін болсақ x 2-ден x 0-ды азайтқан. Бұл уақытта біздің... Себебі ананы қайттан қос. Сол кезде біздің жүгіміздің ауырлығы f ау 2 болсын. Олар мағыналы 1 болсын. Серпінділік күші F серпінділік 2 болсын. Бұл жерде массаның өзгерген байқа отыр. M массалы жүгілдік. Сонда Роберт Кук не істеген? Роберт Кук мына серпінділік бірге өзара қатынасын есептеп отырған. F серпінділік күшінің біріншіге қатынасы, дельта x біріншіге қатынасы. Кейін F серпінділік күшінің екінші жағдайдағы серпінділік күшінің дельта x екінші жағдайдағы ұзаруына қатынасын есептеген кезде бірдей мән шыққан байқа. Бұл не деген сөз? Мына серпінген өзінің коэффициенті болады. Бұл серпіннің қатаңдық коэффициенті болады. Сонда бұл жерде K дейтін өзара тұрақты коэффициент болған екен. Мына серпін. Сонда бұл серпіні басқа бір серпінмен алмастыратын болса, онда бұл коэффициент өзгереді. Сол серпінге ғана тән болатын коэффициентке ие болады. Сонда осы арқылы Роберт теңдеуі шығады оқушылар, оны кішкене деп қоршап салып қоямыз. Роберт Куктың теңдеуі сонда F серпінділік күші. Сәлеметсіз ағай. Серпіннің қатаңдық коэффициенті өйтілген дельта Роберт Куктың заңындағы формула. Кук заңы серпінділік. Формуланы дәптерге жазып алыңыздар. Дельта x. Дельта деген таңба бар ғой, оқушылар. Үш бұрышты білдіріп тұрған, көріп тұрсыздар ғой. Ол екі ұзындықтың өзара азайтынсын деп, өзгерісін деп. Так, мектеп еді оға кіріп, үй тапсырмасына қай есептерді берген көрсетеді. 2-5-тің бәрі жүйе.
3'te gittin. 1 min 2'si verdin be. Evet. Nömere 18 jene 19 taqtı. Bu dep men 3'te bizdin. Birinci jene ikinci esepni çıkarıldı. Qazir sabah ayaqtalğandan keyin 3'te 5-nji jattıqdı çıkarıp o kezosqa salatın bolamız. Al endi qazir oqishlar bir esep çıkarıp körek. Üçüncü esep çıkarayın deyip otur. Nömere 3'te 5-nji jattıqdı. Kirpinin katında verilen bilgene kirpinin katında kat çevrelerde bir sonu çözüldüğünde Newton bilgen yerdir. Ana uzunluk uzarı metre serpenin katanlığı 5 onun şerjesinde Newton bölünген metre onun serpenlik hasiyeti saxtalatın şektik uzarı 16 milimetre. Sonda oxşlar delta x max delta x max yani şiktik uzarı olandıktan x max'ı biraz büratır 16 milimetre. Eğer serpilge 50-100 newton küş süretin olsak serpilin serpilik kasiyeti saxtalamadı. Bunda f 1 50 newton f 2 100 Newton. Tabu kerek F Max'ta. Yani maksimal kış kanday bulu kerek. Son tabu kerek. Ol ne deyken söz okuslar? Men zanağı nersede aytuda umutup ettim. Bize okuslar serpe berilse, misal no serpe ya, os tırgan serpe, eşkanda jüge jok. Osı serpe'nin өзіндік серпімділік қасиеті сақталатын мәні ол. Мысалы манағыдай x max сияқты. Ол не деген сөз? Ол серпені мен шексіз соза бере алмаймын ғой, оқысын. Оның шектік мәні болады. Сол шектік мәнінен асып кететін болса, созған кезде серпе қайтадан қалпына келмей қалады. Мәнді пайдаланып біздер F max tavayıqtı, ana 2 küşpün sastırı. F max deyim boladı. K delta x max. Sonda K deyip oturganız 5, 10'nın 3 derecesindeki Newton bölünen metr. Al ana bizde 16 milimetre. 16 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесіндегі метр. Миллиді мен метрге айналдырып жатырмын. Сонда метр мен мына метр қысқарады да, біз 5 пен 16-ны көбейтеміз. Неше шығады? 80. 80. Енді 10-ның минус 3 дәрежесімен плюс 3 дәрежесі қысқарып кетеді. Не оқшылар? Тек қана 80. Ньютон. Ньютон. Oğuzlar, osu F max'ı salıştıramız. F max ülken F 1'den ya, kışı F 2'den kışı F 2'den. Sonda oğuzlar 20 newton jükte ülüge boladı degen söz. Al 100 newton jükte bul serpbege nesteuge bolmaydı. Ülüge bolmaydı. Жауабына оқшылар жауабы F max 80 ньютон 80 ньютон және бұл серпеге
50 newton yükte elüye buladı. Hal 80 600 newton olmaydı. Cevabı çıktı mı yoksa? Ya. Formu. Bu da formular. Ya ya. Şimdi yoksalar o söz sertliği 20 newton ülken kezde onun sozluğu neşe milimetre boladı, neşe santimetre ile neşe metre boladı anıqtayık. Ona F paylanıp F1 küşü 50 newton sol кездегі оқшылар delta x-ті анықтап қарайық. Біз осы серіппе болғандықтан соның қатаңдығын аламыз. K дейтін бей соның 3 дәрежесіне тең. Сонда delta x-ті талайық. Серпімділік заңы бойынша F-тен K delta x, K мен delta x-ті көрінсе. Содан delta x-ті тапсақ? Бөлеміз бе? F бөлінген K. F. Bizi F1 buluyor musunuz? Yani 20 newton. 20 newton bölüngen K degen bize 5 kuvvetligen onun 3 derecesindeki newton bölüngen metr. Şimdi okuslar newton ve newton kıskartıp verik. Bana metr şakıp ötet. Sonda 5 ben 20 kıskartıp. 10. Olsun 10 kalatta, mına 10'nın plus 3 derece, minus 3 derece olsa. Onda 10 kuvveti 10'nın minus 3 derecesindeki metr, 13 milimetr. 3 3 derece de bildirdi, sonda 10 milimetre de bildirdi. Sonda 10 milimetr. 50 newton küş. Yeah. 50 newton küş salgan kezde biz delta max'tan asqan joqpuz. Baykap otsindar, 16 go delta max. Sonda 10 milimetr 16 milimetrden kişi go. Значит 50 newton küşni bilüge boladı degen söz. Al eger 100 newton delsek neşe çıkadı? 20. 20 milimetr. 20 volt. Он бүлінген. Я дұрыс айтасыңдар. Яғни 100-ді 5-ке бөлдік. Оның минус 3 дәрежесі бар. Сонда 20 бөлінген оның минус 3 дәрежесіндегі метр. Яғни неше шығады? 20 миллиметр. 6 миллиметрден асып кетті. Метр. 16-тан асып кетті. Ол үйге оқушылар 3-те 5-тің бірінші және екінші есебін шығару. Сабағымыз осымен аяқталды. Бар қатысты. Есеу. Ағайларыңыз. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.